Армысыздар, ардақты телекөрермен, оңтүстік арнасының эфирінде ашық алаң хабары. Студия қонағымен танысып болыңыздар. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Асыл Арна телерадио компаниясының бас директоры Мұхамеджан Тазабек. Қош келіпсіз аға студиямызға. Енді аға, әңгімеміздің әлқисасын елімізде үлкен саяси науқан президент сайлауы өткелі отыр. Халықтың көкейі сан алуан екендігі белгілі. Бұл жолғы сайлаудың маңыздылығы неде болмақ? Елбасымыз өзінің биік тұғырына көтеріліп, тарихи жүйелі дүние жолға қойылып, келесі президенттің тізгінін өзінен кейін адамдарға бергеннен кейін, бұл басқа сайлаулардан көріп, бұл сайлаудың орны да, мәртебесі де бөлек. Яғни жаңа болатын, президент болатын адамдар, адамдардың көңілін алаңдаушылыққа толтырады. Әрине. Елбасымызға көзімізді үйреніп қалған, өзімізді үйреніп қалған, енді қалай болады, кім болады, және халықпен байланысы қалай болады, халықтың көзқарасы қалай болады деген алаңдаушылықтар бар. Бірақ бұл біздің ғана басымыздан өтіп жатқан жоқ, көрші елдерде де, басқа мемлекеттерде де болып жатқандықтан сәтті орайлы өтеді деген сенімдемін. Бірақ елбасымыз қандай керемет сара жол көрсетіп кеткен болса, соны арғырай осы тыныштығымызда, тұтастығымызда жалғастырасын адамның келгені, әлбетте біз үшін ең қол жеткен табыс болар еді. Енді осыған дейін елімізде 5 рет сайлау өткен болатын, көбісі кезектен тыс әрине. Белгілісі 90%-дан артық басымдықпен тұңғыш президентіміз жеңіс тұғырынан түспеген емес. Енді қызығы бұл жолғы кандидаттар қатарында Нұрсұлтан Назарбаев болмайды. Маман ретінде айта кетіңізші, аталған тізімнен кімдерді көруіңіз мүмкін? Сіздің нұсқаңыз қандай болады? Енді бұл партиялық сараптауменен, ұсынуменен өтетін болғандықтан, әлбетте енді қазір бірінші кезекте елдің көзінің алдында тұрған Қасым Жомарт Тоқаев мырза күтілуде. Басқа да партияларменен әртүрлі бірлестіктер өздерінің адамдарын ұсынуға талпыныс жасап жатыр. Бірақ мен енді рухани тұрғыдан айтқым келеді, жалпы халық кімге лайық болатын болса, халықтың ішкі рухани қалауы қаншалықты болатын болса, соған сай тұлғалар елдің алдына шығатын болады. Неге? Себебі елдің ауаны, көңіл күйі, сұранысы, талабы бәрібір қоғамдық тұлғаларға әсер етпей қоймайды. Сол себептен де кім қазір халықтың алдына шықса да, ол сол халықтың талғамыменен, сұранысыменен және жан дүниесіндегі бір үйлесімділікпен шығатынына ешбір күмән жоқ. Енді Мұхамеджан аға, Нұрсұлтан атауы еліміздің астанасын әлемдік аренада ұстасуын қаншалықты әсер етеді, әлеуеті арта ма? Артады, себебі біз әдегенде біз көзімізді де бойымызды да үйрете алмаған болуымыз мүмкін. Бірақ бұл ерте ме кеш пе, жалпы Нұрсұлтан есімінің елордамызға қойылуы ол әділетті заңды шешімеді. Біз елбасымызды елбасылық тұғырға шығарып салып жатқан кезде жүректегі толқуымызбенен қимастығымызды басып үлгере алмай жатып, бұл жаңалық орнығып кетті де, біз екі бірдей үлкен қоғамдағы жаңалықтың басын біріктіре алмай қалдық. Екі үлкен оқиғаның басын біріктіре алмай қалдық. Сол себептен біраз түсініспеушіліктер болды. Бірақ мен өзім жеке азамат ретінде де елбасын жақсы көретін, ол кісінің қаншама істеріне тәнті болған азамат ретінде де бұны әділетті шешім деп есептеймін. Екіншіден, кеше ғана біз көптеген құндылықтарға аузымызда, көзімізде, құлағымызда үйренді. Сол сияқты әлемдік қауымдастықта Нұрсұлтан деген қаланың атауына үйреніп кететіне күмәнім жоқ. Тура осы Нұрсұлтан есімі берілгеннен кейін мен бірнеше күннен кейін Европаға сапарға бардым. Сол жерде мені алып жүрген гидтер немесе қайсы бір кездесуде болсам да барлығы мені құттықтап жатты. Сіздердің ел ордаларыңыздың аты Нұрсұлтан болды, қандай әдемі естіледі, қандай құлаққа жағымды, біз сізді құттықтаймыз деп жатқанда мен өзім абдырап тұрған адам маған көңіліме бір жақсы сеп болды. Енді тәуелсіздік алғаннан кейін шекарамызды бекітіп, еңсемізді тіктеп, егеменді ел болдық. Қаншама ұлттар мен ұлыстар бір шаңырақтың астында тату-тәтті өмір сүріп жатыр. Бұл енді біздің бірлігіміздің, егемендігіміздің арқасында болса керек. Оны бекем ету үшін қайтпек керек?
91 жылдан бері осы күнге дейін тыныштықпен, тұтастықта, ынтымақпен, бірлікте тәуелсіздігімізді осы деңгейге жеткізу ешкімге оңай болған жоқ. Әрине. Бұл жекелеген отбасының жауапкершілігін арқалаған азаматтарға да, және мемлекеттің жауапкершілігін арқалаған елбасымызға да. Бірінші кезекке бізде ішкі бірлік, ішкі татулық, ішкі ынтымақ керек. Іште дау көбейсе, сыртта жау көбейеді деген қазақта сөз бар. Сондықтан біз ең негізгі дүниеміз не? Біз тәуелсіздігімізді алдық, оны қолымыздан шығарғанымыз жоқ. Біз істейтін тірлігіміз бар, істеймін деген адамға, әрекет етем деген адамға жол табылады. Үшіншіден, біз ағайынгершілікке, туыстық қарым-қатынасқа, отбасылық құндылықтарға маңыз берген ұлтпыз. Сондықтан осы отбасылық құндылығымызды, бала тәрбиесін, туыстық байланыс, жанымыздағы жабырқаған дүниемізді бөлісетін жақындарымыз болса, қуанышымызды бөлісетін ағайындарымыз бар болса, осы құндылықтарымызды сақтасақ, біз тәуелсіздігімізді сақтаймыз, біз елдігімізді сақтаймыз. Мәселен, бізге қазір 30 жыл көп сияқты болып көрінуі мүмкін, бірақ ол басқа елдердің тарихымен салыстырғанда, ол адамзат тарихы үшін ол азғантай ғана сәт. Сондықтан қазақ айтады ғой, 50 жылда ел жаңа деп. Бір формациядан екінші формацияға өткен елдің аяғынан тұрып, көшін түзету үшін кемінде 50 жыл керек екен де, оны қазақтың дана ақсақалдары әлгі мақалда айтып кеткен. Сондықтан біз елдігімізді бекемдеу үшін және мына ішкі тұрақтылығымызбенен әртүрлі тағдырдың талайымен келген ұлт өкілдерінің осы елде тату тәтті өмір сүру үшін ең басты қажет ішкі ынтымақ, ішкі бірлік. Бір-біріміздің жағдайымызға түсіністікпен қарау. Бір-біріңді адам түсінуге тырысқан кезде кез келген қасірет саябырсиды. Ал бір-біріңді түсінбесең, үлкен қуаныштың үстінде отырып та ұрысып керісіп қалуға болады. Сондықтан ұлттардың, қауымдардың, этностардың немесе осы мемлекетті құрап отқан қазақ ұлтының ішкі ынтымақ бірлігі мемлекетіміз тәуелсіздігіміз үшін аса маңызды. Әрине, енді қоғамда бала тәрбиесі, отбасы хақында мәселелер туралы салихалы ойларыңызбен үнемі бөлісіп жүресіз. Отбасы құндылықтарына тоқтала кетейікші. Отбасы құндылығы бұл біздің мемлекетіміздің өзегі ғой, негізгі омыртқасы ғой. Ұяда не көрсең, ұшқанда соны білесің дейді. Біз кейде неге жемқорлыққа ренжіп жатамыз? Біз кейде неге қоғамда кейбір әділетсіздіктерге етіміз үйреніп бара жатыр? Оның бәрі қайдан пайда болды? Неден пайда болды? Мына батыс әлеумет танушылары зерттеп шығарған екен, кез келген тұлға қандай лауазымға, қандай да бір қызыл-жасыл биік деңгейге көтерілсе, креслоға көтерілсе де, ол өзінің отбасында және есейген кезіндегі алған тәрбиесінен 10% өзгереді екен. 10%. 10% өзгереді екен. Демек, бізде кейбір жемқорлар көзімізге түсіп жатса, кейбір әділетсіздіктерге куә болып жатсақ, олның басы отбасындағы кеткен тәрбиеден. Біз баламызға, балам, мынаны өзің жеп ал, велосипедіңді көршінің баласына тепкізбе, балам, ана балаға сенбе, мынандай қылма, өзің мін, өзің ки деп үйреткен болсақ, ертең ол да биліктің биік деңгейіне немесе қандай да бір қолына байлық деген кезде өзін ойлап тұрады. Немесе, балам, сен мынаны жалғыз жеме, ана көршінің баласымен бөліс, ана велосипедіңді қара, ана әніңнің мұрнын сүрт, ана қарындасыңның аяғын тазала деп, кішкентайынан сол нәрсені көпшіл болуды, қамқор болуды, мейірімді болуды сіңіретін болсақ, ол ешқайда кетіп қалмайды. Ол ертең есейген кезде де, ол әскер қатарына барғанда да, ол студент болғанда да, мемлекеттік қызметке барғанда да, ол оның бойындағы 90-95%-дық қасиеттің негізін құрап отырады. Сондықтан отбасындағы әкенің орны, шешенің орны, атаның, әженің орны деген дүние, ол біздің мемлекетіміз үшін де, кәсіп үшін де, экономика үшін де, саясат үшін де маңызды. Себебі саясатты кім жасайды? Адам жасайды. Экономиканы кім ілгертеді? Адам, адами фактор, адами тұлға. Ал адамның ең басты қасиеті, оның руханияты, оның ішкі жігері, білімі, мінезі. Кешегі біздің алаш қайраткерлері, Әлихан аталарымыз не деді? Ұлтқа қызмет ету білімнен емес, мінезден деді. Ал біз мінез деген жай ғана бір характер емес. Мінез деген ол әдепке суғарылған мінез. Ол тәрбиеден нәр алған мінез. Яғни мінез деген тек қана бетпақтану, мінез деген тек қана өзіңнің бір қайсарлығыңды көрсету емес. Мінез деген сенің сабырға бай екеніңді, мінез деген былайша айтқан кезде кез келген жерде сөзіңде тұратын, ісіңді аяғына алып баратын бүкіл жақсы қасиеттердің барлығын қазақ не дейді? Бір ауыз сөзбен мінез дейді.
сол ұлтқа қызмет ету білімнен емес бірінші кезде мінезден. Себебі мінезі дұрыс болған, мінезіне көп бай құндылықтарды қамтыған адам, ол білімі аз болса да көп пайда келтіреді. Ал егер ол көп білім алса, одан да көп пайда келтіреді. Енді қазір 2019 жыл елімізде жастар жылы екендігі белгілі. Жастарға көп мүмкіндіктер қарастырылып жатыр. Қазіргі жастардың бойынан қандай қасиет көргіңіз келеді? Кімнен үлгі алып, кімге бой түзеуіміз қажетпіз? Жастар қай кезде де ұяда не көрсең ұшқанда соны үлесің деген сияқты, біз әсіресе шығыс менталитетіндегі жастар жүйеден емес, жеке тұлғалардан үлгі алып үйренгенді. Сондықтан біз аузымызды қу шөппен сүртуге болмайды. Әрбір салада, әрбір өңірде ауыз толтырып айтатын тұлғалар бар. Біз мысалға мемлекеттік деңгейде 100 есім, яғни 100 тұлғаны айқындап айрықша алып шықтық қой. Я олардан да бөлек әрбір ауылдың, әрбір өңірдің, әрбір саланың үлгі алуға тиісті адамдары бар. Олар жайында кинолар түсіру керек. Олар жайында шағын роликтер түсірілу керек. Олардың әрбір суреттері көз қарақты жерлерде адамдардың алдынан шығып тұру керек. Және олардың әрбір жеке қасиеттері жастардың алдына бір үлкен үлгінің кірпіші секілді қаланып тұру керек. Сондықтан біздің шығыс менталитетіндегі жастарға бірінші кезекте өз өңірінен шыққан, өз саласындағы жаңа аяулы жақсы адамдардың образын сіңіре білуіміз керек. Екінші кезекте мына болашақ бағдарламасы деген бұл мемлекетіміздің, мемлекет басшысының ең үлкен жасаған жақсылықтарының бірі, шетелдегі үлкен білімдерді үлкен жүйеден үйреніп келіп жатыр. Бірақ кейде неге біз бармағымызды тістеп өкініп жатырмыз? Сол балалар, сол жігіттер өзінің елін сүйіп, өзінің жұртының жақсылығын бойына сіңіріп, өзінің отанын тұтастай бір махаббатына бөлемей тұрып кетіп қап жатыр да. Сондықтан да бір елдің қаңсығы кейде ол жастарға таңсық болып қап жатыр. Сондықтан жастардың ертеңгі болашақ жастардың мықты болуы үшін оның анау бала кезінен, сәби кезінен бастап оның ертең керемет ақсақал болып қалыптасуына үлгі сіңіруге тырысуымыз керек. Себебі 30-да орда бұзған адам ғана 40-та қамал алады. А 40-та қамал алған адам 50-ден асқанда ел ағасы, 60-та ақсақал, 70-те жекіл деген ел бетіне қараған тудай қарияға айналады. Сондықтан қазына қария немесе бәтуәлі бәйбіше ол аспаннан жаумайды, жерден өсіп шықпайды. Сіз бен біз сияқты жастардың қалыптасуы менен, тұлғасының сомдануы менен ортаға сіңеді. Сондықтан біздің қазір Қазақстандағы азаматтық қоғамға қарап отырсаң, екі жас ажырасайын деп жатса, соны тоқтатып, ақыл айтатын ауыз дуалы адамдар табылмай жатады. Немесе бір қандай да депрессияға түсіп, стресске ұшырап, бір сол жаныңды сауықтырайын десең, сенің сырыңды бөлісетін дос табылмай жатады. Біз рухани тұрғыдан жетім халық екенбіз. Біз қарын аш халық емес екенбіз. Рухани тұрғыдан жетімдік көріп жүрген халық екенбіз. Ал ол орынды кім толтырады десең, біз кешегі күнге топырақ шашпай, бүгінгі күн аузымызды қу шөппен сүртпей, ертеңгі ел ағасы болатын, арғы күн ақсақал болатын адамдарды бүгіннен қалыптастыруымыз керек. Яғни оның қарапайым ғана мысалын айтайын. Үйіңізге келген қонақтың қолына су құйғызды ғой атам қазақ. Немесе қонақ келгенде соның қасында кішкентай баласын әңгіме тыңдатып отырды ғой. Міне көрінген интернетте отырып ойын ойнағаннан гөрі, немесе қонақ келгенде ана бөлмеге барып ойна дегеннен гөрі, сен егер үйіңе құрметті зиялы адам шақырған болсаң, солардың аузына қарап, солардың ісіне қарап, солардың күлгеніне, солардың мұңайғанына қарап үлгі алатын балаларды үлкендермен араластырып, кішкентайынан оны сол дүниеге бейімдеу керек. Бір мысал айтайын. Қазақта сүндет той деген той бар. Былай қарасақ, біз оны сүндет тойды тек қана баланың көңілін аулау, қонақтарға айтып бір көрімдік алып, соған шақыру деп есептейміз. Шынтуайтында, мына жастар жылында, жастарды тұлға қып тәрбиелеудің басында осындай дәстүрлер жатыр. Сүндет тойда қолына қамшы ұстатасың, баланы тайға мінгізесің. Сол тайдың үстінде отырған бала қоқиланып жан-жағына қарайды. Өзінің есейген, ересек екен ұлы екенін тізгін ұстап жауапкершіліктің алғашқы қадамын бастап жатқанын сезінеді. Міне сол күннен бастап ол бала қарындасына қамқор, інісіне ізетті бала болып өсе бастайды. Жай ғана сүндет тойды тайға мінгізіп қолына қамшы ұстатудың өзі ертең мемлекеттің, елдің тізгінін ұстайтын немесе маңайындағыларға жауапкершілікті сезініп арқасына ауыр жүк арқалай алатын баланың бастауы қайда жатыр? Сол сүндет тойдағы мінген тайда, сол сүндет тойдағы ұстаған қамшыда жатыр. Міне әрбір дәстүрімізді осылай ашып түсіндіретін болсақ, әрбір салтымыздың осындай пайдасын сығып сіңіретін болсақ, онда біздің жастарымыз
жай ғана бір жалындаған өмірін тек қана рахат алу менен қызықшылыққа ғана жұмсайтын жастар емес. Уақытының бәрін пайдалы нәрсеге жұмсап, ертең есейе салысыменен өзіне де елге де пайдасы тиетін тұлғаға айналады. Енді Мұхаммед жанаға, ел арасында іріткі салып қоғамдағы мәселені ушықтырып жүретін белгілі бір топтар тарапынан айтылатын ақпараттың дұрыс бұрыстығын қалай сараптаған жөн? Енді біз көбінде өкінішке орай бір адам айтып жатқан кезде осы ақпаратты немесе қандай да бір сені қоздыратын бір пікірді осы адам сол пікірді айтуға лайық адам ба, лайық емес па деп қарамаймыз. Осы өтірік па, рас па деп қарамаймыз. Қаншама әлеуметтік желіде болсын бір ақпарат, ойбай, мынандай екен деп шығады, артынан олай болмай шығады, бірақ адамда көңілдің сызығы қалады. Бағанағы ренжігенмен толқу қалады. Ақпарат ондай болмай шықса да, адамның көңілі кірлеп қалады. Сондықтан оны ажыратудың дана бабаларымыздан қалған төрт жолы бар. Қандай да бір адам саған пікір айтып жатса, саған жаныңды қозғайтын бір ақпарат айтып жатса дейді. Сен біріншіден ол адамды жақыннан танисың ба, алыс-беріс болып сауда жасастың ба? Немесе ол адаммен көріштірдің ба? Немесе ол адаммен ұзақ сапарда болдың ба? Немесе ол адамның үйінің ішінен ол адамның араласатын достарынан хабардарсың ба? Немесе ол адам рухани қандай жолдағы адам? Осындай бір құндылықтарынан хабардар болсаң, ол адамның айтқан сөзін күмәнданбай қабылдасаң болады. Ал егер ол адамның отының басында қандай тұлға екенінен хабардар болмасаң, алыс-беріс жасап сынақтан өтпесең, ұзақ сапарда болып мінезі менен көзқарасынан хабардар болмасаң, негізі ондай хабарларды тыңдамағанда алмағанда абзал болып есептелінеді. Себебі біз онсыз да ақпарат жауыны менен ақпарат тасқынының астында өмір сүріп жатырмыз. Біз ешнәрседен кенде қалмаймыз. Сондықтан біз ақпаратты кімнен алып жатқанымызға және оның қандай мақсатта айтып жатқанына қатты қарауымыз керек. Себебі менің өмірім немесе ақпарат қабылдаған миым, жүрегім ол ойын емес, ол менің тағдырым, ол менің болашаққа деген көзқарасым, ол менің осы қоғамға деген қандай да бір әрекетімнің қозғаушы күші естіген ақпарат деген. Сондықтан ақпаратты кім айтып жатқанына және не үшін айтып жатқанына біз байыптай білуіміз керек. Енді асыларына телеарнасының жұмыс барысына тоқтала кетсеңіз, қандай жаңалықтар орын алып жатыр? Асыларына енді соңғы кезеңдерде, соңғы жылдарда отбасылық телеарна болғандықтан, сол отбасылық құндылықтарды халыққа жарқыратып көрсететін кинофильмдер түсіруге қатты мән беріп жатырмыз. Әсіресе енді біз міне бүгін телевидениесінде отырған оңтүстік өңір Шымкент қаласында Үлкен үй деген үлкен сериалым, телесериалымыздың 5-ші маусымын түсіріп бастадық. Бір жағынан мен сол ұжыммен кездесуге де келген болатынмын. Бұл жолғы ерекшеліктері бар шығар? Бұл жолы ерекшеліктері біз қоғамдағы ең күйіп тұрған тақырыптарды сол фильмге қамтуға тырыстық. Ол осы билік ауысып жатқан кейбір көңіл күйлерді, билік ауысқан тұстағы көңіл күйлерді, немесе осы күнгі адамдардың бәрі білімізденіп тренингке қатысып жатады, немесе қандай да бір әлеуметтік желілер адамдардың өміріне денде беніп кетеді, осы бір боп жатқан үдерістерді сериалда, комедияның ішінде барынша қамтуға тырыстық. Енді Түркістан өңірінің облыс орталығы болып қалыптасуына сіздің пікіріңіз қандай? Бұл енді елбасы тарапынан болған, елдің қолдауымен болған үлкен тарихи шешім ғой. Себебі ол жерде дініміз бар, ол жерде тарихымыз бар және ол жерде біздің қаншама рухани көзі бітеліп жатқан бұлақтарымыз бар. Сол дүниелердің барлық халықпен қауышуына, халықтың шығыстық қаншама құндылықтарды бойына сіңіруіне, түркі халықтарының қаншама құндылықтарын қайта насихаттап, қаншама қазыналарымызды қайта ортамызға оралтуға мүмкіншілік беретін шешім деп есептеймін. Бұл жай ғана қала емес, бұл руханияттың қақпасы, бұл түркі дүниесіне ашылатын қақпа. Бұл Түркістанды дамыту арқылы біз түркі дүниесіне үлкен қазығымызға жібімізді байлаймыз. Біз осы қаланы дамыту арқылы шығыс үлгісінде бабаларымыздың қалай ғұмыр кешкенін, олардың қандай бақытты қаланың тұрғындары болғанына куә болатындай мүмкіншіліктер бар. Сондықтан жалпы Түркістан өңірінің қайта түлеп, қайтадан өркендеп жатуы ол елбасы тарапынан әбден сараланып, алдарты өлшеніп пішілген тарихи шешім деп есептеймін. Енді Мұхаммед жан аға, жалпы өзіңіз әлеуметтік желіде белсендісіз.
жалпы жүрген жеріңізде сұхбат беруден, жастарға дұрыс бағыт-бағдар, тәрбие беруден жалықпайсыз. Бұл заман талабы ма? Бауырым, бүкіл өмір насихаттан тұрады. Әрине. Көшеге сіз шығып бір көйлегі қысқа қарындасты көріп қалсаңыз, ол мода әлеміндегі киім үлгісі әлемінің сізге жасап жатқан насихаты деп түсініңіз керек. Бүкіл дүние бір-біріне насихат жасап жатыр. Я жақсылыққа, я жамандыққа. Сондықтан елдің алдында Құдай қабілет берген, тіл өнерін берген. Кішкентайынан қоғаммен араласып, елдің алдында келе жатқан адамдардың мойнында аманат бар. Ол білген тәжірибесін халықпен, елмен, жұртымен бөлісіп отыру керек. Сондықтан да мен осы бір сұхбат беруден немесе халықпен кездесуден ақша тауып, абырой жинап жүрген адам емеспін. Бірақ білгенімді бөлісіп, кешегі бабаларымыздың аманатты жолын жалғастыруға тырысып жүрген адамын. Қазақта мақал бар. Насихаттамасаң, насихатталасың дейді. Біз айтпасақ, оған біреу көп айтады. Қаншама жастарымызға кинофильмдер арқылы, WhatsApp желісіндегі роликтер арқылы, қаншама вайнерлердің немесе пранктер арқылы қандай бір көңіл күйлерін ауытқытатын насихаттар жасалып жатыр. Ал біз мемлекетшілдікке үндейтін, ұлтжандылыққа үндейтін, отбасылық құндылықтарды сақтауға үндейтін сөзді біз айтпасақ кім айтады? Сол себептен де, мәселе менің Инстаграмыма 900 мыңдай адамның тіркелуін мен былай деп түсінемін. Мен өзімізде барамыз. Мен оған бір қызығушылықпенен бір тауар насихаттап жатқан жоқ, немесе қандай да бір көңіл күй сыйлайтын ғана дүние насихаттап жатқан жоқ. Яғни 900 мыңдай адам тіркелген болса, ол Мұхамеджанның сөзіне, өзіне немесе төңірегіне бір қажеттілігін сезінгендіктен тіркеліп отыр. Осы кісі бір ауыз сөз айтады ау, сол сөзді мен өзіме немесе төңірегіме жеткізейінші деген қажеттіліктен. Ал егер сондай қажеттілік болып тұрған болса, ол майданда мен болмасам кім болу керек? Ол майданда біз жүрмесек онда кім жүреді? Әрқайсымыз жаңағы страус секілді басымызды құмға тығып алып, өз үйімде өз тамағым тоқ, өз көңіл күйім жақсы деп тыныш жүргеннен ешкім ұтпайды. Әрқашанда тіптен қасиетті хадистердің өзінде айтылған екен, мен Рамазан айы келе жатыр. Бір қоғамда жақсылық насихатталмаса дейді, жамандықтың алды тосылмаса дейді, онда сол қоғамдағы мұсылмандардың дұғасы қабыл болмай қалады деген екен. Дұғамыз қабыл болмай қалатын нәрсе екен. Егер қоғамда үлкендер, білетін адамдар жақсылыққа шақырмаса, жамандықтан қайтармаса, сол қоғамдағы Құдайға сенген адамдардың, ақыретке сенген адамдардың дұға тілегі қабыл болмай қалады екен. Енді Мұхамеджан аға, күндердің сұлтаны қасиетті жұма күні болса, айлардың сұлтаны Рамазан айы. Алда Рамазан айы келе жатыр. Дайындық барысы, оның маңыздылығы турасында тоқтала кетсеңіз. Бұл Қазақстан мұсылмандары емес, бұл әлем мұсылмандарының күтіп отырған қуанышы. Әрбір біз не істейміз? Телефонымыздың батареясы сөніп бара жатса, бір қонақта отырсақ та, қай жерде отырсақ та, зарядке бар ма, тоққа жаңағы салып алатын шнур бар ма деп іздеп жүреміз. Ал біз адам ретінде біз де әлсіреміз ғой. Рухани тұрғыдан шаршаймыз ғой. Сол кезде жылына бір рет бізді қуаттау үшін, күш қуатымызды қалпына келтіріп, көзқарасымызды тазалап, ішкі дүниемізді желпу үшін берген Құдайдың бір нығметі ғой. Жан-жағыңа қарасаң, ағаш та жылына бір рет жапырағын тастайды. Ит құста үстіндегі жабағы жүнін қауырсынын ауыстырады. Жылан екес жыланды түгін тастайды. Ал адам баласының бір жаңаратын, тазаратын кезі осы қасиетті Рамазан айы екен. Осы қасиетті Рамазан айында тамақтан тыйылу арқылы клеткалары жаңарып, бойына күш қуат бітетін болса, ал рухани тазару арқылы оның көзқарасы биіктейді. Адами азаматтық тұлғасы биіктейді. Сол арқылы адам, былайша айтқанда адамшылығы толықтайды. Абай атамыз айтады ғой, толық мұсылман толық адам, жартылай мұсылман жарты адам. Адамның иманы, мұсылманшылығы толық болған сайын, оның адамшылығы да толық бастайды. Адамзаттың бәрін сүйе бастайды. Жұрттың бәрін, көршісі, тіпті адам түгілі хайуанға да мейірім ояна бастайды. Ол қай кезде? Адамшылығы молайған кезде. Сондықтан Рамазан айының бізге беретін ең үлкен пайдасы, біздің мына пендешілікпенен, нәпсіқұмарлықпенен жасап, немесе бой ұрып жатқан қаншама күнәларымыздан тазарып, қателіктерімізді түсініп, кедейлердің жағдайын түсінуге, жарлы жақыбайдың, қарны аш адамдардың жағдайын түсінуге, өзге адамның қамқаракетінде болуға үндейтін бір айлық дүние. Сондықтан, баяғыда бір бала қатты жаңағы боқтап, төңірегінің бәрін ұшу ғып жүреді екен де, сонда жаңағы қой десе қоймайды екен. Бір күні жаңа әкесі ұстазға айтқан екен, мына балам тәрбиелеп бересің ба дегенде, жақсы тәрбиелеп берейін деп, жаңа балаға келіп айтыпты. Мен саған мына сыйлықты берейін депті. Сен 30 ақ күн боқтамай-ақ қойшы,
30 күн жаман қылықты жасамай ақ қой, одан кейін жасай бер рұқсат депті да. Елдің бәрі таң қалды, онысын істеп. Сөйтіп жа сыйлығын алып алады да, бала енді ақыр сыйлықты алып алғаннан кейін бір күн шыдайды, боқтамайды, жаман сөз айтпайды. 2 күн, 10 күн, 30 күн. Сосын 30 күн бітті дегеннен кейін барып, балаға айтады, енді ары қарай өзің біл деген кезде, қараса бала боқтайын десе боқтай алмай қалғанда. Неге? Жақсы қылыққа әдеттеніп қалған, жақсы қылық оның бойына сіңіп қалған, а жаман қылық санасында жаңғырып тұрғанмен әдетінен шығып қалған екен да. Сондықтан қасиетті Рамазан айы әрқайсымыздың бір құтыла алмай жүрген әдеттеріміз болса, бір құтыла алмай, арыла алмай жүрген қылықтарымыз болса, содан тазарып, көркем жігіт болуға, көркем келін болуға, көркем бойжеткен болуға бір тамаша мүмкіншілік беретін ай. Соны құр жіберіп алмауға тырысуымыз керек. Бәрекелді. Мұхамеджанаға келіп сұхбат бергеніңізге рахмет. Жұмысыңызға толағай табыстар тілейміз. Қымбатты телекөрермен, бізде бүгін қонақта болған Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Асыл Арна телерадиосының бас директоры Мұхамеджан Тазабеков болды. Әрбір шаңырақта оңтүстік арнасы қосулы болсын. Аман сау болыңыздар.